Әні міні дегенше оқу жолының бірінші 90-ында бітті. Енді демалысқа кетер алдында Абылайдан өшімді алсам, комбо болайын деп. О, жанар қалайсың? Қалайсың? Жақсы. Есен, ойлаш, енді сабаққа келмейміз, вообще жұмысын орындамаймыз. Үйде жатып демаламыз. Бірақ сен қазір де соны істеп жүрсің ғой. Енді ресми түрде болады ғой. Е, оны қойшы. Ең бастысы Абылайдан құтыламыз. Ай. 2100. А? А, каникулға 2100 минут қалды деп отқаным ғой. Ой, 5 күн қалды ғой. Мен 2100 минут деп санаймын. Солай маған аз сияқты көрінеді. Ей, жарайды. Оны қойшы. Сенде не жаңалық бар? Есіңде ма? Осы оқу жылының басында айтып едім ғой. Осы жылы барлығы өзгереді деп. Иә, не болды? Тым өзгерген. Сен старста болдың емес пе? Ой, бірақ күн ғой. Жәнібек, мен сені не үшін староста қылып қойғанымды білесің бе? Жай ғана дене шынықтыру ағаймен бәстескен болатынмын. Ал енді боссың. Оның өзі бір бақыт емес пе? Каникулға шығып, менен құтылам деп ойлап жүрсің бе? Армандапсың. Е, Абылай, сен осындайыңды қашан қоясың, а? Нені? Мен әлі бастаған да жоқ. Есен, мен осы 90-ды қалай күшті бітіру керек екенін білемін. Математиканың тестінің жауаптары бар ма? Жоқ. Мен Абылайдан кек аламын. Бұрыс. Менің бүкіл ойым кек алуды ойластыруымен болды. Дәу баланы арық бала масқара қылды миссиясы қалай жүріп отыр? Жақсы, бірақ та мен миссияның атын ақымақ жай сөйлеу ол бізді естіп қояды деп өзгертті. Бұл не? Қалай кек алу керек туралы кеңестер. Мүмкін асханада басына жұмыртқа жарасын? Өте қауіпті сияқты. Сөмкесіне бақа сал жүресің. Ондай болған. Мүмкін Абылай туралы өтірік өсек тартасың. Ешкім сенбейтін шығар. Жарайды, онда мен бұл кеңесті өзімнің жекесіме қолданамын. Мен не істесем де, ол қатты өкінетін болады. Анам сүйікті сериалын жіберіп алғандағыдай қатты өкінетін болады. Мен кек алудың жолын іздеп жүргенде, Санжар жаңа киімімен мақтанатын жолдар іздеді. Құйып қойғандай, әдей саған арналып тігілген сияқты. Өзіме арналып тігілген ғой енді. Менің ойымша мүлдем жараспайды. Сені ешкім сұрағанда жоқ. Сұрамаса да айтам. Я қойындаршы айнала. Не Айзере, саған да алып береміз, не болды сонша? Мам, осы киімді достарыма көрсетіп қайтсам бола ма? Не әдет осы, жаңа киімге сендер көрсететін. Көрсетесің басқа күнде де. Шешіп қой бар, бұлғайсың. Рейс. Санжар кейіммен бас ауырып жүргенде, Ербол ағаның басы Рәквинаны қалай жөндейтінімен ауыр жүрді. Қашан сынып едің ма? Ыстық суды байқамай ашып қолын күйдіріп алған кезде. Білмеймін. Өз-өзімнен осылай боп қалды. Байтыршы қазір. Бұл папамның ең басты жөндейтін құрал сайманы. Не болды, болып қалдың ба? Болды, ең сынбайды. Қалай, а? Точно сынбайды. Танкеткам не болды? Қазір.
Мә. А. Ол дәнді жыртылмайды. Қалай, а? Айғайларын бастың ба мыналардың? Көшпен ұстай салатын нәрсе емес сияқты ғой. Бәлкім сантехник шақырамын. 10000 теңгең артық па не? А? 200 теңгең ғана жұмыс. Қас көреміз. Ой-ой-ой. Эй. Индия. Санжар қалайда болмасын, жаңадан алған киімін киюге тырысты. Өйткені соңғы жарты жылда алған жаңа киімі осы ғана. Санжар чипсы жеді. Оны мен фотоға түсті. Санжар онымен мүмкіндігінше мақтануды ойлап. Өзім мақтырам. Байып еткен оларға сенсек, кек алу үшін ең алдымен жауыңның әлсіз жерлерін білуің керек. Ал мен тек қана өзімнің әлсіз жерлерімді білем. Сондықтан абылайды аңдуым керек. Сен осы киіммен өзіңді тыншымын деп санасаң, қатты қателесесің. Байш! Қатты қателесесің, шешіп саш! Ол біреуді күтіп тұрған сияқты. Сағат қанша болды? 15. 15? Ол мені күтіп тұр. Беркесе, Жәнібекті көрдің ба? Ол жындана бастады. Кетіп ал, кетіп ал, кетіп. Бәл көріп қоймасын. Жәнібек деген сен ба? Иә, мен. Келесі жолы кешікпеш, сен үшін таяқ жер. Сонда сен орның орған ғой. Мен ерте шықсам да, кеш шықсам да, әйтеуір біреуден таяқ жейтінімді түсіндім. Санжар жаңа киімменен өзін супер герой сезініп жүр. Мына жерде біреуге көмек керек сияқты ғой. Киіміне S деген логотип жетіспей тұр. Әкел. Болды қазір мамаға айтам. Мам! Мама! Санжардың не айтып ақталатыны маған да қызық болыпты. Санжар кеміне варенье төгіп алды. Мам, кешірші. Санжар бүкіл әулеттің абыройын төгіп жүресің ғой. Негіз Санжар варенье ғана төккен? Не дейді енді ел? Әкешесің жағдай жоқ екен киім әперетін деп айтады енді. Не мынау? Осы жұрттың ойы болмаса, біз ауылда тұратын едік. Ничего ашып кеткен екен ғой. Менің әкем супер клейді, супер болған үшін кез келген нәрсені жөндейді деп ойлайды. Стойтынына гарантия бересің бе? Гарантия. Немерелерің де су ішетін болады нарекеңдер.
Ербол аға бір жағынан қуанып, ал бір жағынан немерелері де осы бөлмен жалдап тұратынына күрсінді. Жәнбек, аңдыған түк қызық емес екен. Мүмкін алдынан шығып оны ұрып тастаймыз. Есен Абылайдан жеке таяқ жемеген соң, оған қарсы тұру оңай деп ойлайды. Не істеймін? Яныңға, тесті түсірші, түсірші. Жақынырақ түсір, жақынырақ, жақынырақ. Қуасың ба? Сосын мен ұстабасын дейсің ба? Жәрі түсірші, түсір. Абылайдың жақсы адам екенін білем, бірақ жақсылығын маған қолданбайтыны жаманақ. Абылайды сонда деп ойламаппын. Ербол ағаның ракпинасы тез жөнделетінге ұқсамайды. Себебі менің әкем шындап кірісті. Талғат, сантехник шақыруға әлі мүмкіндік бар. Қойшы, сантехник, сантехник. Не аласың оны? Ауылда бұндайлар талайын істедік қой. Жән жығаз өреміз ойынды ба? Негіз ауылда бұндай ракпина ешкімнің үйінде болмаған. Абылайдың мысықтарды ұнататынын білдім. Енді қалай кегі алуға болатын ойлап табу керек. Мүмкін сен бір мысықты ұрлап әкетіп, Абылайға егер мына мысық тірі қалсын десең, ақша келіп қорқытасың. Сосын ақшаны не істейсің? Оған бір қалың киім сатып аласың. Абылайдың ұдары батпайды сол өзі. Айтпақшы, Есен мектептегі ең онша емес идеяларды айтудан бірінші орында алады. Асанның туған күніне не сыйлаймыз? Үсен деген дос сыйлай. Балалар, Жігіт Сұлтаны байқауына қатысуға кім лайықты деп ойлайсыңдар? Я, Есен? Менің ойымша Аида қатысын. Өйткен 16 килограммдық гиряның солғында көтерілді. Егер мен одан өш алсам, онда екеуміздің айырмашылығымыз болмайды. Сен дұрыс айтасың, сен одан мықтысың. Сені күн сайын ұратынын, асханада басыңын кетчуп жаққанын, спортзалда шалбарыңды жыртқанын, қыздардың көзінше бетіңе краска жаққанын ұмыта бер. Бұл қатыгездік жалғаса берсін. Белгісіз бір ғалымның айтқанын сөзі есіңде шығар. Қандай? Егер бұзық бала бұзықтығын жалғастыра берсін десе, үндемей жүре бер деген. Оның кім айтқан? Мен айттым ғой белгісіз ғалымды. Ер жолдан былай тұрсаңшы. Көрдің ба? Сен мынандай емессің ба? Оны әлі көре жатармыз. Осылай сұп-сор қылап тұра ма? Ол жасқанмайтын болды ғой енді. Ойнамаш, проманды жасаймыз дегенді. Сен де бар біле осы та сияқты. Одан емес, ана түбінде, түбінде. Айдақ. Болды, кейін болды. Шақыр, болды. Сан сені тарып. Уақыт жақындаған сайын өш алуды күтіп жүрім. Хатико да мен секілді күтпеген. Әмбек, біздің кек алу миссиямыз қалай жүріп жатыр? Есен, енді екеуміздің арамызда біз деген әңгіме жоқ. Бұл Абылай екеуміздің арамыздағы мәселе. Және де мен саған бірдеңе болып қалған қаламай. Барлық үшін рахмет саған, Есен. Есенге ештеңе де болмайтын еді. Өйткен Абылай кез келген жағдайда мені кінәлі қылып, мен ұратын.
Не істемек ойым бар? Егер не істейтінін саған айтсам, сенің аузыңды бір апта бой скотчпен жолып соға тура келеді. Сен әзілдеп тұрсың ғой, ә? Бұл жол әзілемес есе. Міне жігіттер, крандарың жасақ бойдым, суларың ағып тұр. Рахмет. 15 мың теңге. 15 мың теңге? Я дейің сау ме, оған жап жаңасын сатып аласың ғой? Е, жап жаңасын салып атырым ғой. Не құйғасындар мұнаған? Күлей жағып, сыртынан скотчпен ұрғасындар ма? Олай болса, ең ақымақ адам сендерсіңдер. Алыңыз. Жиі-жиі крандарыңыз бұзылып шақырып тұрыңыздар. Бай болуыма көмектесесіздер. Не дейсің? Ештеңге. Сау болыңдар. Өз мақ жасай салатын едің негізіш? 15 мың теңгені бермей ана. Жасатын ғой сен. Қатырып тұрып. Скотчпен орап. Не енді мынау? Адамды тыңдамайсыңдар. Бір мезгіл тыңдау керек қой? Айттым мен саған. Мен де тыңдамай қойдым ғой. Енді не істейміз? Білмеймін не істейтіндеріңді. Өздерің біліңдер. Мамамның не ойлап табатыны маған да қызық. Енді сенің кезек. Бар. Тез 5 минуттан кейін директорда бол. Жоқ, қазір. Сонымен а былай? Шындықты айтасың ба? Ағай, ол мен емес. Шын айтамын. Жақсы. Енді каникулда мектепке келіп, ремонтына көмектесетін боласың. Оқтың ба? Аға, енді ол мен емес қой. Болды. Мен оламай. Мысығын тақып келді баш. Көмектесісін. Балалар, балалар. Наполеон мен Гитлердің мысықты неге жақсы көрмегеніне жауап табылды. Абылай директордан мысықтың бүлдіргені үшін кешірім сұрап жатса, үйдегілер Санжардың артын жауып, әуре болып жатыр еді. Енді осылай жүрем ба? Өзіңнен көр, тыныш жүргенде жақсырағын кеуші едім. Жоқ, не шаман Санжар айтшы? Не сұнамай тұр саған? Әдемі? Жарасып тұр ма? Жарасып тұр? Айтшы, е? Тура Қайрат Нұртас, е? Ия, ия. Не? Әдемі? Абылайдың көңілгесі жүргені мен үшін үлкен қуаныш. Құтты болсын, Абылай. Сен не білесің өзі? Мен барлығын білем. Сен каникулда демалмай, мектепте олатын боласың. Каникулдан кейін кездескенше. Абеке. Жәнібек, тоқтай тұр. Сен математикадан тесттен өтпей қапсың. Енді. Енді каникул бойы мектепке келіп тұрасың.
каникул бойы? Иә, мүмкін ол сенің жақсы оқып кетуіңе көмектесер. Ертерек кездеседі екеміз ол. Осы мен өмірімде бірінші рет каникулға шыққаным үшін қуанышты емеспін. Ата-ана бала-шаға қалада, басталады енді өмір жанада. Кім біледі күнім бекен ай мекен, біз күткен өмір ойлағандай мекен. Ата-ана бала-шаға қалада, басталады енді өмір жанада. Кім біледі күнім бекен ай мекен, біз күткен өмір ойлағандай мекен. Күнде арайлы күн көк аспан, ауылдың өмірі жырдастан. Ешкім жалғысырап қалмайды, күнде көршілер күнде туысқан. Туған жерім туған аспаным, сені қима кетіп барамын. Қалада балам болсын деп, болашағы деп, болашағы жарқын. Ата-ана бала-шаға қалада, басталады енді өмір.